Динара, шығармашылықта не жаңалық болып жатыр? Қандай жаңа-жаңа дүниелерді көреміз жақын арада? Жаңа дүниелерді жақын арада көреміз. Бір ән өндіруші дейді ғой, сол кісілермен ақылдасып, Рената Бакиров деген әндердің бағытын бәрін ақылдасып жатырмыз. Қазір мен жаңағы балаға қарау жаңағы декрет дейді ғой. Иә, аналық парызды орындау дейсіз ғой. Сонда отырып қалдым біраз үйде. Ана болумен қатар әнші болу, жұлдыз болуды қатар алып жүрген қиын ба? Өте қиын емес деп ойлаймын. Мысалы, ол жұбайыңнан, үй ішіндегі жаңағы мен ата-енемен тұрам, енемен жаңа тұрам. Енем жақсы көмектеседі, жұбайым ол керісінше маған үйде отырма, қолдайлансын. Иә, үйде постоянно әрдайым ән айта беремін жаңағы соны. Айтады, саған ән айту керек, шығу керек, жаңағы тойға шық, жүргізуге шық деп шабыт беріп тұрады, иә, қолдап тұрады. Сол үшін оңай деп ойлаймын. Ол жүргізу демекші, не жүргізесіз? Концертті ме? Концертті де жүргізгем, қазір ше. Тойда. Тойда да тамадасын. Тойда, иә. Бәрекелді. Ал жалпы, Динара, өнерге қалай келдіңіз осы сәтті? Немесе, мысалы, сіз Қара Шаңырақ өнер академиясын бітірдіңіз, иә? Жалпы осы әнші болам деген шешім қашан келді сізге? Ешкім қарсы болған жоқ па? Ешкім қарсы болған жоқ. Кішкентай кезімде мама айтады, жаңағы тербетіп атқан кезде деңілдап не істейсің, содан кейін 3 жасымнан апаммен, мамамен бүкіл той болсын, кішкентай ямаха алып берген мен 7 жасымда. Ол кезде ямаха деген жоқ, андай 50 деген, 50-ка деген ямаха болады. 96 жылдары жаңағы Алматы облысы, жаңағы анамның жақ жер, жаңағы Түлкібас жақтарға барып тойларда жаңағы кіп кішкентай мама ол жерде ол кезде мынандай үлкен үлкен тұмарлар іліп қояды маған, көз тимесін дейді ғой баяғы. Демек сол өнер сіздің бойыңызда сонау бала шақта? Иә, одан кейін музыкалық мектепке бардым, 7 жыл оқыдым, одан кейін колледж оқыдым, жаңағы Чайковский атындағы. Енді қанша жыл музыкалық колледж бар, өнер академиясы бар, енді әншілікпен қоса бір аспап сияқты дүниеде? Иә, фортепиано сол мектепте жүргенде Ямахадан бастап алған дүние ғой ол. Сол Ямаха фортепианоға ауысып кетті, одан қайтадан Ямахадан дауысқа ауысып кетті ғой. Керемет, керемет. Жалпы Динара, өте әдемі сұхбат болып жатыр, бірақ біз бізге келген қонақтарды ойынсыз жібермейміз. Ал сіз қазір тез жауап беруіңіз керек, өйткені бұл блиц сұрақтар. Ойға бірінші не келеді, соны айтуыңыз керек. Мен сұрақ қойған. Келістік қой. Ал ендеше бастайық. Келін деген сөзді естігенде алдыңызға не елестейді? Орама. Киетін киім жоқ деп ерлер қандай жағдайда айтады, және қыздар қандай жағдайда айтады? Қыздар тойға барғанда. Ерлер жұмысқа барғанда? Жоқ, ерлер таза киім қалмағанда айтады оны. Қандай ыдыстан тамақ ішуге болмайды? Төңкерілген. Жақсы, жақсы, жақсы жауап. Негізі тесік деп ойлаған едім мен. Жаңбыр жауғанда кімнің шашына су тимейді? Қол шатырдың астындағы адам. Шашы жоқ адам ғой. Міне, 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 мөлдір дәл тапты. Шашы жоқ адамның шашына су тимейді. Термометр аяз болғасын 3 градус көрсетіп тұр. Осында 2 термометр неше градус көрсетті? 6. 3 көрсетті. Екі болсын, 25 болсын, 6 градусты көрсетті. Екі бала шахматты 2 сағат ойнады. Олардың әрқайсысы неше сағат ойнады? 6 сағат. Бәрі 6. Екі бала шахматты 2 сағат ойнады. Оның әрқайсысы? Бір-бірімен 2 сағат шахмат ойнады? 2 сағат. Дұрыс айтасыз, 2 сағат. Біз студияда төртеміз отырып, 20 минут сұхбат бұрдық. Иә, қазір 20 минут болады ғой, иә. А, солай ма? Қараңғы бөлмеде май шам, керосин лампасы бар. Бірінші не жағасыз? Май шам. 90 жылдар май шам көп болды. Дұрыс айтасыз, бірақ бірінші сіріңке жаққан дұрыс. Төрт түйе құс ұшып бара жатыр, біреуі ұнатса нешеуі қалады? Үшеуі. Үшеуі қалады, иә? Иә. Сіз түйе құсты білесіз ба? Ол ұшпайды. Дұрыс айтасыз. Кішкентай жасыл адамды көргенде не істеу керек?
кішкентай жасыладым. Көрдіңіз жасыладым кішкентай. Сонда Динара кішкентай жасыладымды көргенде учипуди деп айтады. Өзір сен не істейсің? Жасыладым көрмеппін. Сіз көрдіңіз бе? Жоқ, көрген жоқ. Мәс саған. Негізі кішкентай жасыладым деп жағы мен ойладым. Жасыл адам деп айтады ғой, әлі жаңа өспеген. А, өспеген. Сондай философияда қарап отыр. Жоқ, негізі біз түсін айтып жатырмыз. Жасыл адамды көргенде, егер шынайы өмірде көрсеңіз, онда психологқа бару керек, ал жалпы өмірде жасыл адамды көргенде жүру керек. Өйткені светофорда жасыл деген адаммен белгіленеді. Керемет, осындай бриз сұрақтарымыз болды. Қалай жалпы, ұнады ма? Рахмет. Сізге қандай сыйлықпен келдіңіз енді? Сіздерге бір бейқұрбым деген әнмен келдім. Олай болса, құрметті көрермендер, Динараның тамаша әніне құлақ түріңіздер. Көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Сау болыңыздар. Келесі күн бастарда кездескенше.